Хей, сәлем, сіздермен Мико. Мен бүгін ана бір көрші бар, мен оны көрмегенмін. Сонымен барып чай ішіп келейік деп ойлап отырмын. Мен бәр көршімен сөйлесіп келгенмін, же бір көршімен сөйлеспегенмін, ашпаған есікті. Міне, мынау менің қасымда тұрған дәл сол көрші. Мен есік ашпаған. Потом улица Пролетарная 4 қой. Көрейік, не бар. Қазір тағы да тоқылатып көрейік. Тоқылатып көрейік. Оп, оп, тоқылаттық. Үй, че-то ашпады. Эх, жарайды. Терезеде ешкім жоқ. Ішіне, ё-моё, қорқынышты болып бара жатты. Жарайды, терезеде жоқ болса, мынау күтеді, мынау замокпен ба бірақ? Или кілті кеткен ба, түсінбедім. Ішінде жоқ, бірінші күтеді, қарап алайық қазір. Кілттеніп тұрса, біз жасап алу керек, ашып алу керек. Қазір көре салайық, тізелеп отырайық. Оп. Аха, ё-моё, кілттеніп тұрсақ та. Білмей тұрмын, қай кілттеніп тұр ма, кілттенбей тұр. Ашу керек. Ей, ашылмай қалды. Кілттеніп тұр, кілттеніп. А то қазір разгонмен кету керек. Бір, екі, үш. Ё-моё, ай, қолымды ауыртып алдым. Жарайды, бір, екі, үш. Ё-моё, ай, ё-моё, тағы да, тағы да. Қазір сындырып тастау керек. Қазір бір, екі, үш. Иә, о, о, ашып алдым. Ес. О, мол күшім жетеді. Ой, печка, свет, кітаптар, көрші жоқ. Кітап, төсек, орындық, стол. Жарайды. Дұрыстап қарап қойшы. Кітаптар. Нормально кітап. Чан емес. Достар, не болады, түсінбедім. Көрші қайда бірақ? Жабық, светтер қосық, чан жоқ. Жарайды, ойланып отырмын. Жарайды, кеттік. Кеттік, пока что далаға шығып, бүйтіп таза ауа жұтып келейік. Кеттік. Е, тоқта, мен ұмытып кеттім бе? Ә, ұмытпадым сияқтымын. Ей, ұмытып кеттім ғой мен есік жабуды, жарайды. Ай, қазір жаба салайық барып. Ё, тез, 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 тез. Кеттік. Оп, оп, жаба салайық. Оп. Болды, кеттік, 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 кеттік. Мынаны жабайық. Оп, оп. Оп. Міне, нормально. Улица Пролетной 4. Че-то бір түрлі, ё-моё. Ішінде жоқ, бірақ чан емес, свет қосық. Не, бір түрлі көршілер ғой менде. Жарайды. Достар, сіздермен Мико, көрші. Көрші десек те болмайды ғой. Білмейміз ғой, сіздермен Мико болды. Пока-пока.